Яхуди халқының құтқарылу мейрамы жақындағанда Иса Иерусалим қаласына өрлеп барды. Қибадатқана алаңында ол құрбандыққа шалынатын бұқа, қой, көгершін сатушыларға және шетелдік ақшаны зекет беру үшін жергілікті ақшаға айырбастаушыларға назар салды. Арқына қамшы үріп алып, сатушылардың бәрін қой бұқаларымен бірге ғибадатқана ауласынан қуып шықты. Айырбастаушылардың ақшаларын шашып, үстелдерін аударып тастады. Иса көгершін сатушыларға бұрылып, мыналарыңды бұл арадан алып кетіңдер, көктегі әкемнің киелі үйін базарға айналдырмаңдар, деп бұйырды. Сонда киелі үйіңнің қамын жеп, азапқа түсер, деп Забурда алдын ала жазылған сөздер шәкірттерінің естеріне түсті. Ал яхуди басшылары оған, осыны істеуге хақыңның барын қандай кереметпен дәлелдемексің, деген сұрақ қойды. Иса оларға, мына киелі үйді бұзыңдар, мен оны үш күнде қайта тұрғызам, деп жауап қатты. Яхудилер, бұл киелі үй 46 жыл бойы салынды, ал сен оны үш күннің ішінде қайта тұрғызбақшымысың? Деді. Бірақ Иса киелі үй дегенде өзінің денесі туралы айтқан еді. Сондықтан Иса өлімнен қайта тірілген кезде шәкірттері оның осылай дегенін естеріне түсіріп, киелі кітапта жазылған және Исаның өзі айтқан пайғамбарлық сөздерге сенді. Құтқарылу мейрамы кезінде Иса Иерусалимде болғанда оның жасаған кереметтерін көрген көптеген адамдар оған сенді. Алайда бәрінің ойы мен ниеті құбылмалы екенін біліп, Иса оларға сене қоймады. Ол адам баласының көңіліндегісін толық білгендіктен біреудің өзіне ол туралы мәлімет беруін қажет етпеді.